Сәлеметсіңдер ме балалар, каналыма қош келдіңдер. Біз бүгін сіздердің сұрауларыңыз бойынша моногибридті будандастыруға арналған толық доминанттылыққа байланысты есепті шығару жолдары сіздерге түсіндіретін боламын. Менімен бірге болыңыздар. Бүгінгі сабақта мен үлгергенімше бірінші, екінші, үшінші және төртінші есептерді түсіндіретін боламын. Қалған есептерді келесі видеода жүктейтін боламын. Сұрақтарыңыз болса, есеп бойынша комментарийға қойыңыздар. Есепті түсінсеңіздер де сіздердің түсінгендеріңіздің мен үшін өте маңызды. Ойларыңызды жаза кетіп отырыңыздар. Олай болса, біз есепті шығаруымызды бастайық. Мен енді бірінші слайдтың бетіне есепті түгелге қоя салдым. Келесі беттерде есептің берілісін қоймадым. Сондықтан оқулықтарыңыз болса, оқулықтан қарап отырыңыздар, немесе әрбір есепті шығарған кезде берілісін дәптерлеріңізге жазып қойғандарыңыз ыңғайлы. Сондықтан есепті жазып, бірден берілісін жаза кетіңіздер. Олай болса, бастайық. Бізде бірінші есеп 9 сынып оқулығы бойынша 164 бетте берілген. Есептің берілісі мынадай. Теңіз шошқасында қара түс ақ түсінен басым дейді. Сіздер басым дегенді білесіздер, ол доминантты ген. Басым немесе доминантты ген, ал басылыңқы деген ол рецессивті, яғни кішкентай генді айтамыз. Яғни басым ол үлкен А, басылыңқы кішкентай Аға жауап береді. Енді есептің берілісін қайттан қайталайын. Теңіз шошқасында, яғни шошқа туралы есеп, қара түс ақ түстен басым. Яғни қара түсті біз автоматты түрде үлкен А деп белгілейсіздер, кіші Аны ақ түс деп белгілейсіздер. Енді осы жерде мен жақшаның ішіне жазып кеттім. Қараңыздар, қара түстің қасында үлкен А генінің екі түрі болады. Біреуі доминантты гомозиготалы түрі болады, екіншісі доминантты гетерозиготалы. Доминантты гомозиготалы дегеніміз екі үлкен А, доминантты гетерозиготалы деген ол үлкен А, кіші А. Осы екеуі бізге маңызды, себепті есепте шығарған кезде сіздерге кейде берілісінде айтады, гомозиготалы, гетерозиготалы екенін, кейде айтпайды. Сол кезде сіздер осы екі варианттың біреуімен шығарғанда сіздің есептеріңіз ол дұрыс шығады. Енді берілісі түсінікті деп ойлаймын. Енді есептің жаңағы ары қарай шығару жолдарына қарайық. Ең бірінші біз парента белгісін қоямыз, одан кейін аналықтың белгісін қоямыз, шолпанның белгісі дегенбіз. Енді былай дейді, қара және ақ түсті гомозиготадан дейді. Гомозигота дегеніміз алдыңғы мен видеода айттым, ол екі үлкен А немесе екі кішкентай Аны біз гомозигота дейміз. Яғни гомо деген ол бірдей дегені мағынаны білдіреді. Сонда қайталаймын, қара, міне қараңыздар, екі үлкен А жаздым, қара түсті теңіз шошқасын X шағылстырамыз, аталықтың белгісін қоямыз, яғни ақ түсті гомозигота. Ақ түсті деген ол рецессивті белгі, яғни басылыңқы ген болғандықтан, оны ойланбастан біз екі кішкентай Аны жазамыз. Енді гамета түскен кезде, егер гомозиготалы екі А болса, екі үлкен А, оның тек қана біреуін ғана жаза салуымызға болады. Енді сіздер өздеріңіз мұғалімдеріңіз түсіндіргенге байланысты болады бұл жерде, яғни университетте әркімге әртүрлі түсіндіреді ғой, енді мұғалімі. Сондықтан гомозиготалы болса, біреуін де жазса болады. Кейде екеуін де қайталап жазады. Сондықтан мен біреуін ғана жазамын. Мына жерде де екі кішкентай А дедім, оның астына тек қана бір ғана гаметаны жаза кетеміз. F1 ұрпақтар, оны білесіздер, Енді мен жаңа мына жерде сіздерге түсінікті болу үшін стрелкаларды көрсетіп едім, кішкене жылжып кетіпті балалар. Сондықтан айыпқа бұйырмаңыздар. Енді мен сіздерге қазір түсіндіруге тырысам, шамам келгенше. Мынау ең бірінші тұрған үлкен Аны аталықтағы тұрған бірінші Аға көбейтеміз. Яғни үлкен А, кіші А. Үтір қоямыз. Тағы осы аналықта тұрған бірінші үлкен Аны аталықтағы екінші кішкентай Аға көбейтеміз. Үлкен А, кіші А. Қайталанып тұр, үтір қоямыз. Аналықтағы екінші Аны аталықтағы бірінші Аға көбейтеміз. Тағы да үлкен А, кіші А, үтір қоямыз. Аналықтағы екінші үлкен Аны аталықтағы екінші кішкентайға көбейтеміз. Үлкен А, кіші А. Бізде есепте бүй деп тұр, барлық дараның генотипі мен фенотипін сипаттаңыздар дейді.
бұл жерде фенотип деген ол сыртқы көрінісі, яғни есеп не жайлы болып отырады бізге, яғни тең шошқасы жайлы, иә. Ал генотип дегеніміз соның ішінде нешеуі гомозиготалы, нешеуі гетерозиготалы екенін сұрап тұр. Мен бұл жерде жалпылама жаза салдым. Ұрпақта 4 ұрпақ берілген, осылардың барлығы гетерозиготалы қара шошқалар. Гетерозиготалы дейміз, өйткені бұл жерде барлығы үлкен А кіші Амен аяқталып тұр. Түсінікті деген ойдамын балалар, иә, бірінші есеп бойынша. Енді сұрақтарыңызды қоясыздар, комментарийға шамам келгенше мен сіздерге жауап беріп отырамын. Екінші есепке көшейік. Екінші есепте тауықтарда тегіс қауырсын жібек тәрізді қауырсыннан басым. Міне қараңыздар, басым деген ол доминантты, яғни тегіс қауырсынды үлкен А дейміз, жібек тәрізді қауырсынды кішкентай А дейміз. Енді ары қарай барайық есепке. Тегіс есептің белгісіне қарайсыздар, парентаны жазатын кезде. Тегіс гомозигота дейді, яғни мен айттым, иә, мына жерде жақшанша әлі жазылып тұр ғой, сіздерге түсінікті болсын. Гомозигота деген екеуі бірдей деген сөз. Тегіс гомозиготаны шағылыстырамыз аталық гетерозиготамен дейді. Міне қараңыздар, үлкен А кіші А қойдым. Мына есепте байқасаңыздар, жібек тәрізді мүлдем айтылып тұрған жоқ. Сіздер ойлап қалмаңыздар, кез келген есеп шығарған кезде біреу обязательно тегіс қауырсынды, екіншісі мысалы жібек тәрізді, немесе басқа есеп болса да, иә, олай болмайды. Қайтадан оқимын. Тегіс гомозиготадан деп тұр, және гетерозигота деп тұр. Гетеро деген ол әртүрлі деген сөз. А гені де бар үлкен, және кішкентай А гені де бар. Осы екеуін шағылыстырамыз. Коммента түсгенде қайталап айтамын. Екі бірдей А болса, біреуін ғана жазамыз. Ал үлкен Ада кіші А болса, екеуін де жазамыз, бірақ арасына үтір белгісін қоямыз. F1. Жаңағыдай бірінші есепке қараңыздар. Бірінші үлкен Аны аталықтағы бірінші Аға көбейтеміз. Екі үлкен А, үтір қоямыз. Аналықтағы бірінші Аны енді аталықтағы екінші кішкентай Аға көбейтеміз. Үлкен А кіші А болады. Үтір қоямыз. Аналықтағы екінші үлкен Аны аталықтағы бірінші үлкен Аға көбейтеміз. Үлкен А. Аналықтағы екінші Аны аталықтағы кішкентай Аға көбейтеміз. Үлкен А, кішкентай А. Енді бұл уже бізде басқаша болады жауабы. Генотипі бойынша бұл жерде бізде генотипі бойынша 2-нің 2-ге немесе 1-дің 1-ге қатынасы дейміз. Мен жерде 1-дің 1-ге деп жаздым, енді әртүрлі жаза береді, кейде 2-нің 2-ге қатынасы деп жазсақ болады. Себебі бұл жерде қарасаңыздар, 2 үлкен А кіші А бар. 2 үлкен А кішкентай А бар. Мына жерде через одно жазылып тұр, қарасаңыздар, иә. Сондықтан ұрпақтардың 50% гетерозиготалы тегіс қауырсынды болған, 50% гомозиготалы тегіс қауырсынды тауықтар пайда болған екен. Ал фенотипіне келсек, сыртқы көрінісі барлығы да 100% тегіс қауырсынды нелер бізде тегіс қауырсынды екінші есеп, бұл бізде тегіс қауырсынды тауықтар пайда болған екен. Міне есептің жауабы осылай болады. Келесі үшінші есепке барайық. Үшінші есептің белгісінде бізде бұршақ туралы есеп берілген, яғни бұршақтың қалыпты өсуі аласасынан басым дейді. Яғни қалыпты өсу басым деп тұр, доминантты белгі. Рецессивті басылыңқы екен, ол аласа болады, кішкентай А. Енді есептің белгісінде парента жазылып тұр, аналықтың белгісі қойып тұр, көріп тұрсыздар. Гетерозиготамен ойланбайсыздар, гетерозигота десе үлкен А кіші Аны қоясыздар. Екеуі әртүрлі деген сөз, гетеро деген. Шағылыстырамыз, аталық аласа гомозиготамен дейді. Аласа ол рецессивті ген, сондықтан бұны да біз ойланбаймыз. Міндетті түрде аласа десе, яғни ыңғайсыздарға немесе басқа есепте белгісі беріледі, сонда 2 кішкентай Аны жаза кетесіздер. Коммента түсгенде тағы да қайталаймын. Үлкен А кіші А екеуі де жазылады, арасына үтір қойылады аналықта, ал аталықта екеуі кішкентай А болғаннан кейін тек қана бір ғана біз жазамыз. Балалар, бір ескертетін жағдай, мен жаңа басында айтпай кеттім сіздерге. Гаметаны жазғанда гамета парентаның дәл астына жазылады, және аналық белгісінің гаметасы да дәл астына жазамыз. Аталықтықында дәл астына жазамыз. Енді мен жаңа дәл астына жазбаймын, кішкене жылжып кетті. Тең астына жазу керек, екеуі де. Жан жаққа шашыратып жазбайсыздар. F1-ді түземіз. Қайталаймын. Үлкен Аны аталықтағы бірінші кішкентай Аға көбейтеміз. Үлкен А кіші А. Аналықтағы үлкен Аны аталықтағы 2 кішкентай Аға көбейтеміз. Үлкен А кішкентай А.
аналықтағы кішкентай аны аталықтағы кішкентай бірінші аға көбейтеміз. Кіші а. Аналықтағы кішкентай аны аталықтағы екінші кішкентай аға көбейтеміз. Кішкентай а. Қарап тұрсаңыздар, жауабы генотипі бойынша тағы да айтам. 1/1 немесе 2/2 қатынас деп жазасыздар. Яғни бұл жерде 50% гетерозиготалы қалыпты бұршақ пайда болса, 50% гомозиготалы, яғни рецессивті деп айтсақ та болады, аласа бұршақ пайда болады. Ал фенотипі бойынша 2/2 қатынасындай, яғни жартысы бізде қалыпты бұршақ, жартысы аласа бұршақ пайда болған екен. 4-ші есеп бізде сасық меңдуана жайлы берілген. Сасық меңдуананың тікенекті қауашағы, қараңыздар, тегіс қауашақтан басым. Оңай есептер, байқап тұрсыздар. Яғни басым ол тікенекті болады, ал тегіс сасық меңдуана ол рецессивті, яғни басылыңқы кем болады. Паренттен түземіз, аналықтың белгісін қоямыз. Енді былай дейді, тікенекті гетерозигота. Айтты, егер тікенекті гомозигота десе, 2 үлкен а жазасыздар. Ал сіздерге тікенекті гетерозигота дейді, әртүрлі. Яғни үлкен а, кіші аны шағылыстырамыз, аталықтың белгісін қоямыз. Гомозиготадан дейді. Мені қараңыздар, жаңа алдындағы, шатаспасам, екінші есептегідей, бұл жерде тегіс не туралы айтылып тұрған жоқ. Сасық меңдуана туралы. Тек қана қайталайым. Тікенекті гетерозигота мен деп тұр. Мен деген сөзге беріңіздер. Гомозиготадан дейді. Сондықтан бұл жерге біз 2 үлкен а қоямыз. Егер сіздерге мына жерге тікенекті гетерозигота мен тегіс қауашақты десе, онда кішкентай а жазылады. Мына жердегі әрбір сөзге мен бересіздер. Мен деп тұр ғой, тікенекті гетерозигота мен, гомозиготадан. Гомо деген 2 бірдей деген сөз, Гаметаны түземіз, үлкен а, кіші а сол қалпында жазылады, арасына үтір қойылады. Мына жерде гомозиготалы доминантты 2а берілген ғой, оның біреуін ғана жазамыз. F1-ді түзген кезде қарасаңыздар, ең бірінші жаңа қайталаймын, аналықтағы үлкен аны аталықтағы бірінші үлкен аға көбейтеміз. 2 үлкен а, үтір қоямыз. Аналықтағы бірінші үлкен аны аталықтағы екінші үлкен аға көбейтеміз. Үлкен а, үтір қоямыз. Енді қараңыздар, мына жерде аналықтағы кішкентай аны аталықтағы үлкен аға көбейткен кезде автоматты түрде үлкен а алдына жазылады. Яғни рецессивті белгі ол көрінбей қалады. F1-ді жазған кезде. Түсінікті ме, балалар? Қараңыздар, кішкентай аны алдына жазбайсыздар. Бұны артына жазасыздар. Тағы да қайталаймын. Соңғысы кішкентай аны аналықтағы үлкен екінші аталықтағы аға көбейтеміз. Бұл да дәл сондай кішкентай артына кетеді, үлкен аны алдына жазасыздар. Яғни бұл жерде есептің, яғни жауабы бойынша, генотипі бойынша 2/2 қатынасы, яғни 2 гомозиготалы тікенекті сасық меңдуана пайда болса, 2 гетерозиготалы тікенекті сасық меңдуана пайда болады. Ал фенотипі бойынша барлығы ұрпақтың 100% сасық тікенекті қауашағы, тікенекті сасық меңдуана болып келеді. Түсінікті деген ойдамын, балалар. Осы шығарған есептерім. Енді мен келесі сабақтарда сіздерде 5-ші сабақтан бастап ары қарай түсіндіретін боламын. Егер керек десеңіздер ғана мен есептің видеосын сіздерге жүктеп саламын. Егер керек болмаса, өздеріңіз шығара аламыз, мұғалім есеп түсінікті деп комментарийға жазсаңыздар. Қалған есепті шығармай-ақ қойыңыз деп жауаптарыңызды жазыңыздар. Бұл мен үшін маңызды, және уақытымды да кетірмей-ақ қою үшін. Шамам келгенше сіздерге түсінікті деген ойдамын, түсіндіре алдым деп те ойлаймын. Енді сіздердің пікірлеріңіз маңызды. Сол арқылы мен есепті түсіндіре алғаным, түсіндіре алмағанымды біле алатын боламын. Тыңдағандарыңызға рахмет. Егер осы жермен тоқтасаңыздар, келесі сабаққа дегибридтің есебін сал десеңіздер, соны түсіндіріп салатын боламын. Менде есептер өте көп. Кез келген оқулықтағы есептерді сал десеңіздер, соны салайын, немесе басқа өзімнің есеп кітабымдағы есептерді сал десеңіздер, оны да салуға дайынмын. Каналымнан алыстырмай тіркеліп, достарыңызбен бөлісіңіздер. Сау болыңыздар.